Қайырлы таң, құрметті көрермен. Бүгін менімен бірге жеңіл салат әзірлеп көріңіздер. Нұреке, бастамай тұра тұр. Мен көрерменге бұл салатты әзірлеу үшін не керектігін айтып жіберейін. Жасыл шөп, шалған пияз, черри қызанағы, зәйтүн майы, авокадо, лимон, рукла қажет. Мен авокадоны бұл жолы таныдым. Кәдімгі дүкендерде сатылады екен ғой. Шамамен бір данасы 800-900 теңге болады. Бұл Нұрсұлтандағы баға. Шымкентте енді арзан шығар. Сонымен турап болдыңыздар ма? Ендеше әрі қарай жасыл шөпті. Ой, кешіріңіздер. Ас көкті турап алып ыдысқа саламыз. Әрі қарай қызанақты тураймыз. Мына салат үйге аяқ астынан қонақ келіп қалған кезде дайындауға жақсы екен. Қажетті азық-түліктің барлығы қол жетімді. Ой, менің әңгімем бітпейді. Одан да пиязды турап, тостағанға салайық. Сосын шалғамды турайық. Бұл пайдалы көкөніс. Ағзадағы қант мөлшерін қалыпқа келтіреді екен. Содан соң рукла қосамыз, кейін лимон шырынын аямай сығамыз. Ал сосын әдеттегідей тұз-пұз, бұрыш-мұрыш, зәйтін майын қосып мінекей бұлай араластырамыз. Ендеше дайын салатты тәрелкеге салайық. Содан соң жаңғақ қосамыз. Бұл ең оңай дайындалатын салат қана емес, дәруменге де толы тағам. Таңертең таңғасқа осындай салат жасап жесеңіз тамаша ғой, иә! Салатымыз дайын болды, астарыңыз дәмді болсын.